Шойқын зілзаладан кейін екі британдық және бір мексикалық альпинистер алғаш рет Непал жақтан Эвереске шықты. Былтыр көктемде мыңға жуық спортшы әлемдегі ең биік шыңды бағындырмақ болған еді. Бірақ жер сілкініп, қар көшкінінен 19 адам қаза тауып, 60-тан астам жараланды. Тағы бірнеше альпинист үстісі жоғалып кеткен. Непалда былтыр болған зілзала соңғы 80 жылдағы тіркелген ең жойқын жер сілкінісі. Табиғи апат 10 мыңдаған адамның өмірін қиып, көптеген тарихи ескерткіш Бұл мен үшін ақжолтай жыл болды. Әлемдегі ең биік таудың шыңына ақыры жеттім. Бұл ойымды 2014 жылы Непалда болған селдің былтыр зілзала кесірінен жүзеге асыра алмаған едім.